жылу радиаторлары немесе қарапайым батареялар үйіңізге жылу беретін негізгі құралдар. Қыс кезінде баспанаңыздың үнемі жылы болып тұру үшін оларды дұрыс таңдай білген жөн. Армысыздар, эфирде құрылыс жобасы және мен Хасен Молдабаев. Бүгінгі хабарымызда шойын, алюминий, биметалликалық радиаторлардың кемшіліктері мен артықшылықтары туралы айтатын боламыз. Көпқабатты үйдің пәтер иелері кооперативі төрайымының айтуынша, нарық ұсынған радиаторлардың ішіндегі ең тиімдісі биметалды батареялар. Өйткені олардың жылу электр станциясынан тарайтын температураны сақтау көрсеткіші өте жоғары. Сондай-ақ, судың қатты қысымына шыдамды. На сегодняшний день на рынке есть несколько... Бүгінгі таңда нарықта радиаторлардың негізгі үш түрі саудаланады. Ол дәстүрлі салмағы ауыр шойын батареялар, орналасуы жеңіл алюминий және биметалды жылу тарату құралдары. Соңғысы ең жаңа технология бойынша жасалған үлгі. Олардың ортасы болаттан немесе мыстан әзірленеді. Бұл радиаторлардың тез тотығып кетуіне жол бермейді. Мен биметалдық үлгілерді таңдауға кеңес беремін әрине. Алайда олардың бағасы өзге баламаларына қарағанда қымбаттау. Биметалдық радиаторлар дегеніміз не? Олар неліктен орталықтандырылған жылу жүйесіне төзімді болып саналады? Ең алдымен биметалды үлгінің болаттан жасалған құбырлар мен алюминий панельдерден тұратынын айта кетейік. Мұндай құрылымның жылу тарату деңгейі өте жақсы. Батарея ішіндегі су температурасы плюс 70 Цельсия градусы болғанда 190 ватт жылу береді. Бұл конвекция жолымен бөлме ішіндегі ауаның жылу арқасында мүмкін болады. Ал биметалдық құрылымдардың кемшіліктеріне тоқталатын болсақ, олардың ішінде су мен ауа бірдей жиналғанда радиаторлардың тотыға бастайтынын айта кеткен жөн. Ал апатты жағдайлардан кейін құбырларға су тарағанда мұндай жағдай жиі орын алады. Биметалдық батареялар жаңа үлгі болғандықтан өзге баламаларына қарағанда бағасы жағынан қымбат тұрады. Десек те кеңесші сатушылар орталықтандырылған жылу жүйесінен тарайтын су үшін дәл осы модельді таңдауға кеңес береді. Бізде ең кең таралған радиаторлардың түрі ол кәдімгі алюминий, таза алюминийден жасалған радиаторлар және биметал деген радиатор, екі металды қолданып жасалған радиаторлар және кәдімгі өзіміздің үйреніп қалған ескі шойын радиаторлары. Олардың айырмашылықтарын айтатын болсақ, алюминий сіздің жеке үйіңіздегі жылу жүйесіне қолданған дұрыс болады. Биметал ол орталық жылыту жүйесіне қолданған дұрыс, өйткені ол жүйедегі үлкен қысымға шыдамды болып келеді және жаман лас суды суға төзімді болып келеді. Кәдімгі енді шойынды алатын болса, қандай жерге болмасын қолдануға болады. Орталықтандырылған жылу жүйесіне алюминий батареяларды неліктен қосуға болмайды? Мамандардың айтуынша, бұл радиаторлар шойын және биметалдық үлгілерге қарағанда химиялық реакцияларға тез түсіп, тотығып, бұзыла бастайды. Ал орталықтандырылған жылу жүйесі бойынша тарайтын судың құрамында түрлі қоспалардың бары анық. Сондай-ақ химиялық реакцияға түскен алюминий сутегі бөледі. Бұл өте қауіпті, өйткені кез келген уақытта пәтер ішінде өрт басталуы мүмкін. Алюминиевые радиаторы для наших систем. Алюминий радиаторларын біздің жылыту жүйесіне қосуға болмайды. Неге десеңіз, олар жоғары атмосфералық қысымға төзімді емес. Жүйені шаю, су тазарту кезінде гидросоққа алғанда алюминий батареялар жарылып кетуі мүмкін. Бұл үлгілерді тек жер үйлерге, болмаса жеке қазандығы бар мекемелерге орнатуға болады. Өйткені оларды қосу мен таратылатын су қысымының мөлшеріне деген өзіндік талаптары бар. Десек те, алюминий батареяларын өндіретін отандық кәсіпорын мамандары өз өнімдерінің ең тиімді үлгі екендігін айтады. Қазақстандықтар үшін жергілікті зауыт өз тауарларының қызметіне 3 жылдық кепілдігін де береді. Егер алюминий радиатор чугунный радиатормен салыстырғанда, оның алюминий радиатордың пайдалы жағы өте көп. Салмағы жағынан да, ішіне құйылатын судың көлемі жағынан да алюминий радиаторлар пайдалы. Егер техникалық жағын салыстырып қарасақ, алюминий радиатор өзі жеңіл, ыңғайлы, әдемі, ал чугунный радиаторлар ешқандай құпиялығы жоқ, ол өте ауыр, сұры да онша заманға сай емес. Негізі техникалық мінездемесі бойынша алюминий радиаторларын бірнеше көрсеткішпен суреттеп беруге болады.
оның қызметтік атмосфералық қысымы 16 болса, жылу беру қуаты 212 ватт. Бір секцияның салмағы 1,147 келі, ал сыйымдылығы 260 миллилитрді құрайды. Ішіндегі судың температурасы көп дегенде 110 Цельсия градусына дейін жете алады. Мұндай радиаторларды өндіретін кәсіпорын Алматы қаласында бір жыл бойы жұмыс істеп келеді. Бұл жергілікті батареяларды жөндеу қызметінің жақын орналасатынымен де тиімді. Жону және өңдеу несі біздің мамандарменен осы заводта жасалынады. Алпроф компаниясының көмегімен бізге көлі 6 метрлік заготовкалар келіп түседі. Солардан біз өзіміздің размерлерге кесіп және дайындаймыз. Размер жағынан радиаторларымыз 200 мм-ден 800 мм-ге дейін биіктігі, ұзындығы жағынан 25-30 секцияға дейін барады. Айтпақшы, алюминий батареяларын тек жеке пәтер иелері ғана емес, ірі құрылыс компаниялары да арнайы тапсырыс беріп, жаппай сатып алады. Кәсіпорын басшылығының айтуынша, Алматыда бой көтеріп жатқан көптеген баспаналар мен басқа аудандарда салынатын ғимараттарда жергілікті өнімдер орнатылады. Алайда, кейбір тұрғындардың алюминий батареяларының қызметіне көңілі толмай жатады. Осылайша, көпшілік жеңіл металдан жасалған үлгіні бұрыннан бәрімізге таныс шойын радиаторларға алмастырады. Стан шубарын осы патерге қолымыз жеткенде, біз бұл өге кірген кезде алюминді батарея тұрған болатын осы үйдің ішінде. Сол жылы қысқа жақын уақыт болғандықтан біз сол батареяларды ауыстыра алмадық. Сол қалпынша тұрды, бірақ үйдің ішінде суық екені бірден бәрімізге сезілді. Сол жылы балаларымызда, барлығымызда ауырып шығумен болдық. Ауыстырғаннан кейін бірден үйдің ішінің жылулығы барлығы өзгеріп, қысты күні үйдің іші жылы болғаны барлығымыз сездік. Және алюминді батарея ол мөлшері бойынша кішкене кішіректеу болды шойынды батарея қарағанда. Сондықтан ба деп ойлаймын, мүмкін үйдің ішінің суық болғандығы да. Шойын батареялардың кемшіліктері де жоқ емес. Ол өзге баламаларына қарағанда ең ауыр металл. Құрылым үлкен болғанымен қатты соққыларға шыдас бермейді. Сондай-ақ эстетикалық тұрғыда алюминий мен бейметалдық үлгілерге қарағанда әдемі көрінбейді. Бүгінде әлем тез дамып келе жатыр. Жаңа технологиялар бүкіл салаға, барлық құралдарға енгізіледі. Бұл жылу беру радиаторларына да қатысты үрдіс. Шүгінде радиаторға мына жаңа технологияларды қолдану мүмкін емес, өйткені олардың техникалық характеристикасы жібермейді. Алюминийге ыстықты экономдау және арнайы қондырғыларға қоюға болады. Жылуды реттеу жүйесін сонау жылу беру орталығынан емес, тура өзіңіз тұрып жатқан баспаныңыздан басқаруға болады. Жүйе көпқабатты үйдің ішіне орнатылады. Алайда мұндай жағдайда қыстың ортасында жылу радиаторларының бірін екіншісіне ауыстыруға болмайды. Зимой проблематично, можно, но проблематично. Қыстың мезгілінде батареяларды ауыстыру қиынға соғады. Ол үшін жылу беру жүйесін өшіріп тастау керек. Ал оны сөндіру үшін құбырдың ішіндегі суды ағызып алғаныңыз жөн. Егер даладағы ауа температурасы 30 градус суықтықты көрсетсе, жылу беру жүйесі үйдегі барлық пәтерлердегі құбырлармен байланысып тұрады. Сондықтан радиаторларыңызды жылдың жылы мезгілінде ауыстырып орналастыруыңыз керек. Дегенмен, кейбір жаңа үйлердегі жылу беру жүйесі әр пәтерге жеке орналастырылады. Мәселен, әр радиаторға су жіберуді басқаратын тетік салынады. Сондай-ақ радиаторлардың эстетикалық келбетіне де көңіл бөлген жөн. Бүгінде батареяларды өзіңіз таңдаған түске бояп қана қоймай, жеке тапсырыс бойынша әзірлеуге болады. Ол үшін өндірушіге пәтер ішіндегі қажетті параметрлерді айтсаңыз болғаны. Неше түрлі краскімен еді. Бұл радиаторлар технологиясы осы Қазақстанда Россияның мамандарының араласуымен жасалған. Біз осы Алматыдағы жасап қана қоймай, Қазақстандағы барлық қалалардың бәріне жіберіп отырамыз. Сонымен қатар біз шетелге де шығу жағын қарастырып жатырмыз қазір Россия және Беларусь мемлекеттеріменен. Таңдау жасар алдында мамандардың кеңесіне құлақ асқан жөн. Себебі көпшілігі мынандай шойын батареялардың орнына радиаторларды сатып алуға кеңес береді. Себебі олардың салмағы жеңіл, орнатылуы оңай және үйдің интерьерімен бірден үйлесіп кетеді. Әзірге осы эфирде болған құрылыс жобасы бағдарламасы және мен Хасен Молдабаев келесі жүздескенше сау болыңыздар.